Бұл Көкшетау Нұрсұлтан бағытындағы ең ірі блок бекет. Себебі бұл жолмен қатынайтын көлік көп. Ал осы бекетте 4 полиция және 3 медицина саласының қызметкерлері жұмылдырылған. Олар әр көлік иесімен жолаушылардың дене қызуларын өлшеп, арнайы анкета толтырады. Мамандардың айтуынша, олар таң атқалы 300-ден астам жолаушыны тексерістен өткізген. Қауіпті індеттің белгілері тіркелген жоқ. Егер дене қызуы болған жағдайда анкета толтырамыз. Сондай-ақ маскасыз жүрген жандарға да ескерту жасап жатырмыз. Жалпы дене қызуының қалыпты нормасы 36,6 ғой. Міне сол өлшемнен асса, біз арнайы құрылғымен тағы бір мәрте тексеріп аламыз. Егер ол да алғашқы өлшемді көрсетсе, жедел жәрдем шақырамыз. Сонымен қатар әр жүргізуші туралы мәлімет сергек базасына тіркеліп отырады. Ал санитарлық талаптарды бұзған жолаушыларға ескерту жасалады. Әзірге блок бекеттердегі жағдай бір қалыпты. Ал кеселді жұқтырғандар саны өсіп жатса, тек арнайы рұқсат құжаты барлар ғана блок бекеттерден өте алады. Қазіргі таңда блок бекеттер Нұрсұлтан, Омбы, Петропавл, Зеренді, Рузаевка бағыттарына орнатылған. Абзал Азаматұлы, Василий Вережников, Жамбыл Балтаев, Көкше ақпарат.